таң атысымен ақтөбеліктер мешіттерге қарай ағылды. Нұрғасыр облыстық орталық мешітінде кісі қарасы көп бүгін. Олар 30 күн оразасын тұтқандар. Мешітке кірген жамағат Аллаға құлшылық етіп алдымен уағыз тыңдады. Жақсы болды енді. Алла өзі шерафетін тегізді ғой. Жақсы, шүкір. Қандай тілегіңіз бар ораза айтта? Ораза айтта ұстаған оразамыз қабыл болсын. 18 мың ғалем Алла тағала өзі балдарымызға шерафетін тегізсін. Рамазан айы 28 маусымда басталып, кеше аяқталып, бүгін ораза айтпен жалғасып жатыр. Ораза айт 3 күн тойланады. Бұл мереке исламдағы ең ірі мерекелердің бірі болып табылады. Оны дәм тату мерекесі деп атайды. Өңір басшысы Архимед Мұхамбетов ақтөбеліктерді ораза айттың басталуымен құттықтады. Ораза айт мейрамының басталуымен ыстық ықыласымен құттықтаймын. Қасиетті Рамазан айының аяқталғанын білдіретін бұл мереке исламның ғасырлар бойғы игі дәстүрінің және оның маңызды рухани құндылығы болған жақсылық пен мейірім көрінісі. Ораза ұстау арқылы мұсылман баласы рухани тазалыққа жетеді, күнәларын кешіреді және тек қана өзінің жеке басы ғана емес, сонымен қатар жан жағындағы туыстарына, жақындарына, жалпы қоғамға пайдалы болуға тырысады. Ораза айтта барша мұсылман шаңырағында дастархан жайлады. Бар жақсысын киген адамдар бір-біріне жақсылық тілеп, мерекемен құттықтайды. Өкпе-наз ұмытылып, кешірім жасалады. Аруақтарға тағзым етіледі. Қайырымдылық көмектер жасалады. Ең бастысы айт намазы оқылады. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов ер балалар пансионатында болды. Пансионатты аралап, балалардың тұрмыс жағдайларымен танысты. Сондай-ақ осы жерде рухани имандылық сабақтарынан білім алып жатқан 45 балаға киім-кешек пен компьютерді сыйға тартты. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.